Армысыздар, ардақты ағайын. Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Ұлттық салт-дәстүрдің маңызы қазіргі цифрлық әрі жаһанданған әлемде ерекше мәнге ие. Бірақ адамзат баласы технологиялық тұрғыдан қанша дамыса да ұлттық дәстүрдің орнын басатын ештеңе жоқ деген тұжырым дұрыс па? Я бұл өте күрделі сауал, себебі әлемдегі түрлі идеялар, тілдер және дүниетаным жүйелері қол жетімді болған сайын ұлттық дәстүр мен ана тілін білгенше, оның орнына басқа нәрселерді үйренген дұрыс дейтіндердің қарасы көбейе береді. Сонымен бүгін ұлттық дәстүр туралы әңгіме қозғамақпыз. Бүгін тек позитивті нәрселерді ғана айтып, біздің дәстүріміз өте бай деп қана қоймай, проблемалық, өзекті мәселелер талқылау ойда бар. Айтар ойларыңыз, қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөмірге хабарласыңыздар. Я сонымен алғашқы кейіпкерімізбен таныс болыңыздар, өте позитивті кейіпкер. Ырза Тұрсынзада, қош келдіңіз студиямызға. Этнодизайнер, президентіміздің Алтын Сапа сыйлығының иегері, Алтын Орда авторлық дизайн үйінің негізін қалаушы. Енді дәстүр бар. Бірақ қазіргі таңда біз айналамызды қарасақ, кейде осы әсіресе ірі мегаполистерде сол дәстүр, сол Наурызбен өзіміздің ұлттық мерекелерімізде ғана қалды ғой. Қалған жақтайда қазір енді заманауи технология, жаңа үрдіс, басқа бағыт деген сияқты қарайтындар бар. Сондай пікір иелері бар. Сондай пікір иелері бар. Сіздің позицияңыз осыған қалай? Біз керісінше заман ағымына қарай ілесіп, жаңа технологиялар, әлемдік жаһандану үрдісіне көшуіміз керек пе? Әлде өзіміздің салт-дәстүрімізді тек Наурызда ғана дәріптемей, өзге мерекелерде, өзге күндерде бүгінде мысалы дәріптеуіміз керек пе? Үлкен рахмет, өте жақсы сауал. Енді дәстүрмен жаңағы ғұрып, болмыс, әдет деген дүние, ол жаһандасу заманында менің ойымша бұл керісінше қайта сол адамзаттың төрінен орын алатын қазақ халқының өзінің тұла бойы тұрып тұрған болмысы бар. Ол бірінші. Одан кейін мынау қазіргі космополит деген ұғым бар ғой. Дәстүрдің қажеті жоқ, жаңағы технократия заманы, бәріміз алдыға кетіп бара жатырмыз деп, бірақ өкінішке орай сол жаһандасу біздің ұлтымыздың ішіндегі әлеуметтік қарама-қайшылықтарды туғызады. Әлеуметтік қарама-қайшылықтар сол дәстүрді ұмытқандықтан, салтын, болмысын, соны жаңағы жеркеніп, сол қажет емес деп, бай өз алдына байып, кедей өз алдына кетіп бара жатыр. Бұл мына жаһандасудың бір нарықтың арамызға салған бір қамшысы. Әйтеуір күні-түні ұлтымыздың тұла бойы жан дүниесін әйтеуір мал табумен қамшылатып қойды. Ал бәріңіз білесіздер, сонау ықылым заманынан бері біздің ұлтымыздың бойында тұрып тұрған бір керемет қасиеттер бар. Біздің тіпті мына сөз аузымызда жетім мен жесір деген сөз болған жоқ мысалы. Жетімін жылатпады, жесірін жат жұртқа жібермеді. Тіпті жақсысын жат жұртқа жібермейтін сондай бір керемет, айтып отырмын ғой, бүкіл адамзаттан төрін алатын бір керемет өзіміздің тұла бойымызда тұрып тұрған болмысымыз бар еді. Ал қазір біз жақсыларымызды жат жұртқа бермей-ақ, соған жеткізбей-ақ өзіміз жерлеп жатырмыз. Жаңағы, не дейді әгі, он тазының арасында секірген орғояндай. Бір жақсы шықса, он қазақ жабылады оған. Сол енді жаңағы салтының, дәстүрінің, ғұрпының, болмысының бұзылмат дегенге қалай айтпайсыз? Әрине, бұл сол жаңағы салтымыздың, дәстүріміздің бұзылғандығы. Бұл, айтып отырмын ғой, бұл ұлттық санаға қазіргі жаһандасудың күні-түні сіңіріп жатқан сонау ақ патшасы бар, одан кейін мынау Қызыл империя бар, кеңестік дәуірі бар, енді мынау жаһандасу деп әдемі бір нарық деген нәрсені қайран қазақ, аңға қазақтың арасына салып қойды. Нарық деген. Енді кешіріңіз, сөзіңізді бөлуге мәжбүр, мен мынандай бір сауал ойға келеді. Қазір жалпы бұл дәстүр, салт, ұлттық психология деген нәрсеге келген кезде мынандай екі түрлі пікір бар. Біз тәуелсіздігімізді алдық, Құдайға шүкір дәстүрімізді қазір дәріптеп жатырмыз. Ол әсте-әсте болып жатыр. Басқа елден қалып жатқан жоқпыз деген тұжырым. Екінші пікір, дәстүр күнделікті өмірде жоқ. Ол керісінше жұтылып бара жатыр, жоғалып бара жатыр деген екі сондай түрлі пікір бар. Енді барлықтарыңызға бір осы ортақ сұрақты қойғым келіп отыр. Сіздер не дейсіздер? Осы екі пікірдің қайсысы шындыққа жақын? Сізден бастайықшы. Рахмет сұрағыңызға.
бұл дәстүр жұтылып бара жатыр дегенге мен өз басым келіспеймін. Енді ол қалада мүмкін кейбіреулер сақтамайтын да шығар, жаңағы заманауи болып, космополит болып. Бірақ біздің отбасымызды алсақ, біз дәстүрді барынша сақтауға тырысамыз. Өзім бізде 5 баламыз бар, мысалы, Құдайға шүкір. 5 баламыздың бәрін беске салдық. Беске сал ырымдарын, салт дәстүрін бәрін қалай бар, солай істедік. Өзім, мысалы, үлкен бір әулеттің келінімін. Сәлемімді енеммен 8 жыл бірге тұрдық. Қазір ол кісі о дүниеге аттанып кетті. Сол 8 жылдың ішінде мен таңертең бір үйде тұрсақ та, таңертең сәлемімді салатынмын. Табақ берген кезде үлкен кісілер сәлем саламын. Қазір де енді осында Астанада қайнағаларымыз бар. Сол кісілердің үйіне барғанда мен міндетті түрде. Бірақ сіз сияқты адамдар санаулы деп ойлаймыз. Санаулы ғой, иә. Енді санаулы болса, мен олай көп ұстанбаймын. Шыны керек, санаулы болса, санаулы болса бар шығар. Бірақ та әркім өзіне жауап береді деп ойлаймын. Әркім өз, мысалы, әр мемлекет шағын отбасынан басталады. Сондықтан біз оны өз отбасымызда дәріптеп балаларымызға көрсетсек, ертең олар да көрсетеді деген ойдамын. Енді санаулы болса да бар деп ойлаймын ондай отбасылар. Қолөнер шебері енді. Сіз не дейсіз? Иә, сізге қолөнермен айналысасыз, көп па тапсырыс, ұсыныстар? Салт дәстүр бұл жоқ деп айтуға болмайды. Қазір жастарымыз салт дәстүрге, қолөнерге, халқымыздың ұлттық өнеріне, ұлттық құндылықтарына бет бұрып келе жатыр. Бес саусақ тең емес. Қазір өз деңгейінде ме? Иә, бар ғой. Қазір өз деңгейінде дей алмаймын, бірақ та қазір жанданып, кішкене өз өркендеуіне, бет бұрысқа жастардың әсіресе ауылдық жерде салт дәстүр өте көп сақталады. Соның ішінде Шығыс Қазақстан облысында қанша басқа ұлттың өкілдері көп болса да, және салт дәстүрді өте жақсы сақтаған, салт дәстүрді, қолөнерді дамытқан, тілі әдеби тілге жақын сондай облыс деп бар дейсіз ғой. Бар. Жақсы, сіз не дейсіз? Енді менің ойымша, мынау ауыл қазақтың қара шаңырағы ғой, енді бүкіл салт дәстүрдің бәрі ауылдарда сақталған деп ойлаймын. Енді салт дәстүр жойылып бара жатырған жоқ, енді бірақ онша жақсы ұсталмай жатқан жерлер мына үлкен қалаларда болса керек. Иә. Бірақ осы мен өзім оңтүстік жақтан болғанмен, мен осы орталық Қазақстан жақта салт дәстүрді қалай ұстайды екен деп мына Астанаға келіп алып, Астанада әртүрлі ғой енді. Бір ұсталынып жатыр, онша ұстанбай жатқан үйлер бар. Содан мен бұл жақтарда ұстанбай ма деп жүргенімде осы Астананың іргесінде бір ауылға бардым. Ол жерде мен көрмеген бір әдемі салт дәстүр бар екен. Қымыз ішетін кезде алдына қымыз қойса, оны алып іше салмайды екен. Қазақта сондай дәстүр бар екен. Оң жағында отырған кісіге мінекейіңіз деп ұсынады екен. Әлгі кісі оған өзіңіз іше беріңіз демейді, не дейді? Бұйырсын деп жауап қайтарады екен. Сосын барып ішеді екенсіз. Міне бұл салт дәстүр осы жерде, осы өңірде бар екен. Көкшетаудың маңайында да керемет бір салт дәстүрлер бар. Мысалы, қазіргі уақытта мынау діни мәселелерге де бір талас тартыс туындатып жүрген нәрсенің шешімі сияқты. Мысалы, қазіргі уақытта кісі қайтыс болса, аста төк ас беріп жатады. Сол нәрсенің шешімі мына Көкшетаудың қасында, мынау Айыртау, Имантау деген аудандар жақтарда бар екен. Ол жерлерде қазақтың көне дәстүрі бойынша кісі қайтыс болған үйде оттың бәрін сөндіріп, ол үйден тамақ жасалмайды екен. Келген қонақтың, келген кісілер, көңіл айтып келген кісілер үйге кіріп көңіл айтып шыққаннан соң көршінің үйінен тамақ ішеді екен. Көршілер олардың асуын бәрін әзірлеп отырады. Ертең мына көршінің үйінде сондай бір қазалы жағдай болғанда, мұнайы сондай дастархан жасап отырады. Көршілік, жаңағы достық қарым қатынас содан әрі күшейе түседі. Міне осындай салт дәстүрлер әр жерлерде бар, әлі сақталып отыр. Енді салт дәстүрлер түбегейлі жойылып бара жатыр деп айта алмаймыз, бірақ шындығында қатты ұстанбай кішкене әлсіреп бара жатқаны рас. Енді сіз өзіңіз оңтүстіктемін деп отырсыз. Енді біздің қазір оңтүстіктен тойда ғой негізі көрсеткіш салт дәстүр. Тойдың алдындағы үрдістер, ырым. Ырым. Қазір енді мысалы бірінші кезекте біз енді сол Шымкент, Түркістан жақты қарасақ, қазір енді той ол кәдімгі бір өту керек пе, өту керек деген сияқты 2-3 сағаттың ішінде бітіп кететін бір есеп беру сияқты. Есеп беру сияқты болып тұр. Бұл жерде көп нәрсе сақталмайды. Ол халық келеді, тілегін айтады, кетіп қалады, болды. Қазір пандемия келді. Пандемияда қазір мүлдем қысқарып кетті дәстүр ғұрыптың барлығы. 67 адам ғана той өткізеді, оның ішінде біздің қазақтың аталған барлық ырым, дәстүр, ғұрып өткізе алмайсың. Ұзату деген бар еді, қазір бірігіп өткізе салатын болған мысалы.
бұл жақандану, пандемия дейміз ғой, пандемияда қатты біздің дәстүрімізге өзінің әсерін тигізіп жатқан сияқты. Айтады ғой қазақта, дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді. Тозып кеткені, яғни ескіргені бар. Кейбір заманауи, кішкене кейбір мәселе жаңарып отырады. Мысалы, айтайық, осы біздің көп дәстүрлеріміз, қазақ халқы өзі көшпелі халық болғаннан кейін, көп салт дәстүрлеріміз көшпелі халықтың ыңғайына ыңғайластырылған. Ал енді біз қазір отырықшы болдық, қалалық болдық. Ана көшпелі салт дәстүрді на отырықшы халық жасай алмай жатады. Қалай келеді дейсіз. Қиын, сәйкес келмей қалып жатады. Мысалы, қазіргі уақыттарда баяғы жер үйде тұрмаймыз, этаж үйде тұрамыз. Анау квартира, пәтерде тұрамыз. Өзі 50-60 шаршы метр жерде көп нәрсе жасай алмай қаласыз. Сондықтан кейбір нәрсе ыңғайға келтіріледі. Бұл енді салт дәстүр өзі осылай кішкене ыңғайға келтіріп тұр. Енді әлеуметтік желіде космополит демеші көпшілігі тойды жақтырмайды қазақтың, иә? Адамды жинап алып 300-400-500 адамға жасады. Бұл енді ысырап деп жатады, қарсы болып жатады, немене бітпейтін той деген. Жастар қосылса болды емес па деген сияқты. Бірақ көпшілік бізде шатастырып алады. Бұл 500-600 деген ол қазақтың дәстүрі екен, солай өткізу керек тойды деген сияқты. Соны да ажыратып алу керек сияқты. Негізі ол 500-600 адамға той жасау, береке, мереке, кәдімгідей ол қазақтың дәстүрі емес қой негізі. Ол Нұрсұлтан енді рұқсат бар мен базар деген той деген үлкен бір кәдімгі бір қатпар-қатпар дүние ғой. Той туралы бір хабар жасасақ та артық болмайтын шығар алдағы уақытта. Енді мынадай бір сауалға бет бұрса қалай қарайсыздар, құрметті студия қонақтары? Мысалы дәстүр деп айтамыз, жаңа ауылда деп айттыңыздар. Бұл өзі ауыл қазіргі уақытта енді бүкіл Біріккен Ұлттар ұйымы дейміз, бүкіл халықаралық ұйымдардың, ғалымдардың позициясынан қарасақ, ауыл дәстүрдің сақталу негізі сол ауылда деп айтылады. Дегенмен осы дәстүрді сақтау, мысалы, орта білім мекемелерінде, мектептерде балаларға оқыту бізде бар ма жалпы? Мысалы, мен оқу бағдарламасын қазір нақты білмеймін. Сіздер не дейсіздер? Мысалы, дәстүрді сақтауда осы балаларға оқыту жағы бізде қарастырылса, немесе қарастырылған ба? Ақпараттарыңыз бар ма сіздерде? Себебі егер бұл оқыту жүйесінде болса, мүмкін жағдай бұдан да керемет болар ма еді? Мен енді өзімнің мынау қоғамдағы атқарып жүрген қызметіммен байланысты айтайын. Мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл агенттігінің жанынан құрылған бірнеше алаңдар бар. Адалдық алаңы, сонан кейін адал көмек, аттарына қарап отырсаңыз. Сол адал ұрпақ деген, сол қазіргі көп мектептерде сол ашылды. Адал ұрпақ, оған қосымша жаңағы сату алаңдары кішкентай ғана мектептің ішінде. Ол жерде сатушы жоқ, ол жерде шегара жоқ, ол жерде жаңағы камера жоқ. Өздері кеп қаражатын тастап, өздері алатын дүниесін алып кетеді. Ол енді нағыз, мен ойлаймын, мынау біздің халқымыздың сонау көшпенділердің заманында біреудің жайлауына біреудің малы кірмеген. Ол жерде 3 метрлік забор тұрған жоқ мысалы. Вот, сондай жасалынды, бірақ та мен ойлаймын, бұл біз бәріміз жаңа салт дәстүр ғұрып дегенді той, сонан кейін қолөнер, жаңағы ою өрнек деп материалдық дүние деп қараймыз да, ең үлкен салт дәстүр ғұрып ол айтып отырмын ғой, сонау ғасырлар бойы қалыптасқан ата-бабаларымыздың бойында керемет бір рухани тәжірибе. Ол біздің заманға жетті. Өкінішке орай айтып отырмын ғой, мына қунарық бәрімізді сол нарықтың қарамалдың табанына салды. Бүкіл ұлттық өзіміздің айтып тұрмын ғой, тұла бойымызда тұнып тұрған ғасырлық жаңағы рухани тәжірибеміз, қасиетімізден айырылып бара жатырмыз. Соны ойлау керек. Менің ойымша, мынау салт дәстүрдің барлығы түбірін зерттесеңіз, ол әйтеуір аталарымыз бетеп ойланып отырып осылай істеңдер дей салған жоқ. Оның барлығы тәжірибемен келді, бірақ оның түбінде бір тәрбиелік мәні бар. Не болмаса бір денсаулыққа пайдалы бір нәрселер бар. Мысалы мен өзіміздің енді көріп жүрген жермен айтайын. Кісі қайтыс болса, қайтыс болған кісіні жуындырған бөлмеге дән шашып қояды. Көргенсіздер ғой, жүгері болсын, күріш болсын, бидай болсын, арпа болсын шашып қояды. Сол не үшін шашып қояды? Әйтеуір мына салт дәстүрді жаңа үлкендерден сұрасақ көпшілік білмейді. Мен соны бір күн сұрастырсам, ол мынау кісі қайтыс болғаннан кейін денесінен микробтар шығарады дейді. Ана кісіні жуындырған кезде ана жердің бәріне микроб шашылады. Ал барлық осы дәрігер кісілер айтады, мынау дән сол микробты өзіне тартып алады дейді. Тіпті мен осы Қазақстанның бір жерінде мынандай бір дәстүр бар екен. Сол бидайды шашып қойғаннан кейін сол бидайды сыпырып алмайды екен. Сол ана бидай бірнеше күн жаңа дән бірнеше күн тұрады екен жаңағы жерде. Сосын ол бөлмеге тауықтарды кіргізіп жібереді екен, бірнеше тауықты. Сол тауық әлгі дәнді шоқып бәрін жеп тауыспағанша оны шығармайды екен. Ана әлгі тауық әлгін бәрін
шоқып бітіргеннен кейін оны есіктен шығармайды, терезеден шығарып жібереді. Енді қараңыз, бір сырт көзге қарасаңыз, бір бұл дәстүр. Бірақ күлкілі. Бірақ енді түпкі мағынасын қарасаңыз, әлгі микробты өз бойына сіңіріп алған дәнді егер сыпырсаңыз, шаңмен ол көтеріледі, көзге көрінбейді. Сіз алып кеткеннен кейін ол қайтадан микроб қонуы мүмкін. Әлгі дәннің бәрін тауық жеп қойсын. Тауық аншамынша нәрсеге қортып жібереді, бой бермейді. Ал енді оны егер сіз есіктен шығаратын болсаңыз, әлгі бірен-саран ұшқан микроб оның қанатына жабысып болған, ана бөлмелерде ұшып бұлғап кетуі мүмкін. Соны терезеден шығарып жібереді деген. Көрдіңіз ба? Түбінде осындай бір тәрбие не дәстүрді ұстану бұл кәдімгі практикалық өмірде өте пайдалы. Кездейсоқ емес шешім. Кездейсоқ емес шешім. Ойлап табылмаған. Сіз мектеп бойынша айтыңыздаршы, қолданбалы жағы. Мектептерде деп жатыр ғой Саят мырзаның сұрағы. Әрине. Иә, бұл апайды әңгімеге тартайықшы осы орайда. Себебі біз мектепке бағдарламаға енгіздік. Бұрын әдеп деген сабағы болған. Одан кейін дін тану кіргізді. Қазір технология деген сабақ бар. Бұрынғы баяғы еңбек. Еңбек. Қалай оқытылады олар? Деңгейі қалай олардың? Дәстүр оқытыла ма? Иә, осы технология пәні бойынша менің өзім мамандығым, университет бітірген. Қазір технология пәні бойынша ешбір қазақтың қолданбалы өнер туралы ешбір мағлұмат бағдарламада оқулықта да жоқ. Екінші дінтану деген сабақ кірді жуықта осы 5-6 жылдың алдында. Ода және құқыққа кетіп қалды. Ол оқытылған жерде оқытылады, оқытылмаған жерде және құқықтануға сол қай сабаққа. Дінді жарайды, қоя тұрайық. Оны имамдар отыр қазір айтады. Одан кейін әдеп деген сабақ болды. Әдеп деген сабақ және қыздарды, ұлдарды жеке оқытып, және өмірге дайырлайтын сабақ болатын. Оны алып тастады. Демек мектептерде қазір дәстүр жоқ, иә? Мектептерде пән ретінде, қосымша ретінде. Қосымша ретінде факультетип дегендер жүреді. Бірақ ОБТ-ға қажетті мамандықтарға дайындалады ғой енді. Жоқ, енді ол әрине, оған дайындалу керек. Физика, химия, математика ол әрине ерекшелігіне, басшылығына және ортасына байланысты. Әр мектепте әр қалай. Қазіргі мектептерді онша көп біле бермеймін. Сабақтарынан, балалардың сабағынан көбінесе жаңағы наурыз, тұсаукесер деген сияқты дәстүрлерді ғана дәріптейді. Ал мен өзім оқыған мектепте, біздің мектепте салт дәстүр және әдеп деген сабақтар болған. Кезінде енді ол қазір бағдарламада жоқ. Екінші мектеп деп аталады ғой, қазақ тілі мен әдебиетін тереңдете оқытатын мектеп. Иә, қазір Абай атындағы ол мектепте оқылған, біз бағдарламада болған кәдімгі пән ретінде. Ал қазіргі балалардың сабақтарынан көретінім, жаңағы тек сол наурыз, тұсаукесер, жаңағы шілдехана, бесік той деген сияқты бәріміз білетін дәстүрлер жайлы сабақтың ішінде материалдар болады. Енді бір мәселе көтергім келіп отыр, сіздердің ойларыңыз, сіздер де байқайтын шығарсыздар онымен. Біз мысалы осы телевизия саласында жүргеннен кейін мен мектепте де осылай әлсіз деп жатсыздар. Көпшілік жас нені тұтынады? Ол теледидар көреді, әлеуметтік желіде отырады. Екеуі, мысалы мен қараймын, әлеуметтік желідегі YouTube болсын, басқа болсын, трендке шығатын жастар ең көп сұранысына қажетті оқушыларға, тинейджерлерге қажетті телехикаялар болсын, бағдарламалар болсын танымдық. Ешқайсында біздің дәстүрді, біздің мәдениетті дәріптеу элементтер жоқ мүлдем. Бізде енді жастарды музыкамен тәрбиелейді, музыкалық арналарды да қосып қарасаңыз, ол жерде де біздің бір мәдениетімізді, дәстүрімізді элементтер жоқ. Енді теледидарды да қарайық. Теледидардағы біздегі көбінесе оқушылар атналармен бірге отырып телехикая көреді ғой. Олар қай елдің телехикаялары? Ол жақта біздің қазақтың мәдениетін, дәстүрін дәріптеп отқан ешкім жоқ. Демек, біздің өзімізде сусындап тұрған жасқа беретін өнім жоқ деген сөз, контент жоқ деген сөз. Осымен келісесіздер ма? Сіздер байқадыңыздар ма осыны? Байқадық. Келісеміз. Бар. Енді соны балаларын сол енді негізі салт-дәстүр жаңа айттық қой, салт-дәстүрдің түпкі мағынасы тәрбие. Ең болмаса соларды беру керек деп ойлаймын. Енді балаларын тәрбиелей алмаған адамдар қазір салт-дәстүрге емес. Енді қазір жаңа айттық қой, өздеріңіз мектепте де басқа жерлерде болмай жатқаннан кейін, оны үйретіп жатқан үлкендер де қазір азайып қалғаннан кейін, қазір көп ата-аналар мешітке алып келіп жатыр. Мен алып келіп жатыр. Енді біздер мешітке келген екен жаңа қазір әлеуметтік жерде араб қолдар деп біз тек қана ол арабтың дәстүрін емес, негізгі тәрбиенің қайнар бұлағы шариғат болған екен, шариғатты үйретеміз, бірақ қазақ тілінде қазақтың салт дәстүрімен жаңағы ұштастырып отырып үйретуге тырысылып жатыр. Енді осы жерде жаңағы дін мен дәстүр деген мәселені құрметті көрермендер жарнамадан кейін талқыласақ, себебі бұл өте маңызды тақырып. Аз кем үзіліс жасап алайық, сосын студиямызға қайта ораламыз.
Құрметті көрермендер, біз енді студиямызға жарнамадан кейін қайта ораламыз. Жаңа дін мен дәстүр деген мәселе айттыңыз, араб құлдар деген мәселені де айтып қалдыңыз. Қазір әлеуметтік желіде, әсіресе Фейсбукта, ислам бұл арабтың діні, арабтарға келген, таяу шығыстан шыққан, бұның бізге ешқандай қатысы жоқ, біздің дәстүрге қарама қайшы деген бір позиция бар. Екінші позиция, мына кейбір осы өздері мұсылман деп атайтын діни ағымдарда дәстүрге былай бей-жай қараушылық, жетісі қырқы қайтқан адамның жылы деген ол дұрыс емес, музыка деген дұрыс емес, келін сәлем салмау керек деген бір қасан қағидалар бар. Дін мен дәстүр мәселесі қазір өте өзекті. Не дейсіз? Ұзақтап айтамын. Иә, ұзақ айтсаңыз әрине уақыт бар. Мынау киіз үйдің ортасында қазан қайнап жататын болғаны, соның астында үш аяғы бар қазан болады. Қазақтың дәстүрінде қарасаңыз. Сол үш аяғын таған деп атайды. Үш таған деп айтады. Үш таған дейді. Мына қазақ халқы да үш тағаны бар. Ол жаңағы алаш ордашылардың негізгі ұраны не болды? Тілім, дінім және ділім. Яғни ділім деген салт дәстүр. Осы үш қазақтың үш тағаны осы нәрсе. Оның тілі қазақ тілі, діні мұсылманшылық, ислам діні және өзінің салт дәстүрі бар. Ислам шариғаты ешқашан салт дәстүрге қарсы келмейді. Бірінші мен тілге айтайық, қазір кейбір бауырлар ахи деп жүр. Мен шындығында мен араб тілінде ахи деген бауырым деген сөз. Мен соларға әрқашан айтамын, неге сен бауырым деп айтпайсың деймін да? Сөйтсем айтады, ана орыс жігіттер де жүр ғой, брат деп жүр ғой. Мен де арабшалап айтамын. Мен одан да қазақшалап айт деймін. Сол сияқты біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының толық іс қағаздарының барлығы қазақ тілінде жүреді. Және бүкіл уағыздарымыздың көпшілігі қазақ тілінде жүреді. Енді салт дәстүрге келетін болсақ, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 2015-2018 жыл аралығында 3 жыл қатарынан дін және дәстүр жылы деп жариялады да, бүкіл мешіттерде дінмен қоса дәстүр насихатталды. Және дін және дәстүр деген кітаптар шығарылды. Ал енді шариғат дәстүрге қалай қарайды? Ислам діні егер бір жерге барған кезде сол елдің салт дәстүрі ислам шариғатына қайшы келмесе, оған құрмет көрсетіледі. Мысалы қалайық, біздің қазақты қоя тұрайық та, анау Африкада ма жоғарыда бір каннибалдар бар, жерлер бар ғой мысалы. Адам етін жейтін. Мысалы сол жерге егер ислам діні барса, олардың мың жылдан бері келе жатқан каннибалдық салт дәстүрі болса да, оған тоқтау салады ислам шариғаты. Ол болмайды. Ислам шариғатына қайшы. Ал бірақ ислам шариғатына қайшы келмейтін дәстүрлер болатын болса, олардың бәріне ислам шариғаты құрмет көрсетеді. Қазақтың бүкіл салт дәстүрінің барлығына ислам шариғаты құрмет көрсетеді. Егер де ол ислам шариғатына қайшы келмесе. Қазақ даласына ислам шариғаты келгеніне 1200 жылдан асып кетті. Мысалы, көрші отырған орыстар халқының православ христиан дінін алғаны әлі 1000 жыл толған жоқ. Ал біздің осы Қазақ даласына ислам дінінің келгеніне 1200 жылдан асып кетті. Осы 1200 жылдың ішінде Қазақтың бүкіл салт дәстүрі мен ислам шариғаты ұштасып, бүкіл салт дәстүріміз ислам шариғатына қайшы келмейтін қып жасалып қойылған. Сондықтан біздің барлық салт дәстүрімізге құрмет көрсету керек. Енді жаңа келіннің сәлем салуы, оның барлығы, егер келін, сіз қайнатам, сіздің қайнапам, сіз құдайсыз, мен сіздің алдыңызда құлмын деп иілсе, шариғатта дұрыс емес ол. Бірақ мына апайымыз да айтып отыр ғой, қайнатасына не үшін? Ізет, құрмет үшін. Сәлемдесудің әртүрлі әдісі бар. Мысалы, мынау Иран елінде мен болдым. Үлкен кісіге де қол көтереді. Ассаламу алейкум деп қол көтереді. Ал бізде бір үлкен ағаға қолыңыз көрсетіп, бүйтіп қол көтеріп сәлем беру әдепсіздік. Ал оларды сыйламау сияқты болып көрінеді. Сыйламау сияқты, бірақ оларды ол дұрыс нәрсе. Сол сияқты әр елдің өзінің сәлемдесу бір әдебі болғаны сияқты, біздің қазақтың да салт дәстүрінде мынау әйел кісілер ер кісілерге қол беріп амандаспайды, сәлем салады. Енді бір сауал, кешіріңіз, осы дін мен дәстүр мәселесін тағы бір сауалмен бір түйіндеп жіберсек, өзге діндегілердің діни мерекесінде қыс кезінде қызара бөртіп алып мұздай суға сүңгу, оны өзіне бір сондай керемет қызық көру, денсаулыққа пайдалы деп соны аналардан да бөлек соны бір керемет тойлау, одан кейін Хэллоуин деген келді. Осыған не дейміз енді? Жалпы бұл мына идентификация дейді ғой. Мен мысалы қазақпын, мен ағылшынмын деген сияқты, мен неміспін деген сияқты адам өзін өзі бір топқа, ұлтқа жатқызады ғой. Бұл енді жаңағы идентификация мәселесінің бір
тоқырау емес па? Себебі бізде рухани жаңғыру деп көп айтылып жатыр, бірақ тұрмыста кішкене басқаша сияқты. Бұл енді шындығында ол діни мерекелер болатын болса, мен мұсылманмын. Мен христианның мерекесін мереке қып тойламаймын. Не болмаса, буддистердің бір мерекесі болса, не болмаса жаңа каннибалдардың кейбір дәстүрлері болатын болса, қайтыс болған адамның қанын жағып алып, етін жеп жүретін болса, мен одан аулақпын. Сол сияқты бөтен елдің жаңағыдай қорқынышты Хэллоуин, мен шындығында қорқамын өзі жаңағы, жаңағы не біледі анау Асқабақты киіп алды, не болмаса бір жаңа жын ойнақтың нәрселерін, немесе адамның басынан торт жасап, соны кесіп жеп, ол не деген бір қорқынышты нәрсе. Оны көрген бала не тәрбие алады? Ол әдеттегі бір қалыпты жағдай сияқты көріп, адамның етін жеп жатқан нәрсе ол қалыпты жағдай болып қалуы мүмкін ғой. Сондықтан ол нәрселерден мен өзімнің мұсылман ретінде және қазақ ретінде мен ол нәрсе қазақтың салт дәстүрінен суға түсуші аулақпын. Уақыты келіп қалды да мысалға басталады жақын арада суға түсуші. Ол мұсылман адам мұндай нәрсе жасамайды. Жоқ, біздің мешітіміздің жамағаттарынан бірнеше кісілер бар, осы қыстың күні өздері суға түседі. Енді шынығу, олар өздерінің шынығу үшін, олар ол жаңағы крестик қойып оған жаңағы сулап мынау андай мындай деген ол суға барып түспейді. Олар өздері қалаған күнінде анау басқа жерге барып мұзды жарып өздері суға түседі. Онда тұрған еш нәрсе жоқ. Ал бірақ аналармен бірге жасап, бірге олармен тойлау ол басқа нәрсе. Дұрыс емес ол. Осы бір ғой, аха, мынау басқа ұлт білмеймін, бірақ қазақ халқында айтып отырмын ғой, мынау дін мен дәстүр кәдімгі ұлттың діңгегі. Егер де шіркін осы қазіргі мынау жаңа айтып отырсыз ғой, неше түрлі музыка, неше түрлі бір жаңағы жат басқа елдің бір ағымдар келді. Мен соны ойлаймын, егер де осы дінімен діңгегін, жаңағы дінімен дәстүрін жақсылап тұрып ұстаса, осы әсіресе аналар соны аман есен бала шағасына, ұрпағына жеткізсе, ол не ер азаматтың ісі емес, ол әйел адамның ісі. Соны жеткізсе, қазаққа басқа ешбір ұлттың, ешбір әлемнің, ешқандай мәдениеттің қазақ даласына сіңірмей қойсын. Қазақ даласы бүкіл адамзаттың мәдениетіне сіңіретін, өзінің бойында қандай керемет қасиеттері бар. Сондықтан мен ойлаймын, осы жаңа расында да мына біздің 1200 жылдан асып кетті, расында да мына дін біздің ұлтымызда сонау көшпенділерден бастап ықылым заманнан бері осы заманға дейін екеуі үйлесіп кәдімгідей өріліп келді. Енді соны қазіргі неше түрлі бір мына жаһандасумен келген неше түрлі бір ағымдар соны іріткі салып, оның түбінде үлкен саясат бар, соны аңғал қазақ түсінбейді. Оның түбінде ең үлкен саясат сол. Мүмкіндік болса енді мына тарапты да әңгімеге тартып отырсақ, бұл апай, сіз не дейсіз? Жалпы мына қол өнер, сіз қол өнердің үлкен шеберісіз осы саланың. Осы соны шәкірттеріңіз бар ма? Соны жалғастырушылар бар ма? Сіз енді қазір біраз жасқа жеттіңіз, елдің алдындасыз. Дегенмен сіздің білетініңіз басқалар қазір біле ме, жалғастырып жатыр ма? Не істеу керек? Тәрбиесіз берге білім білмейміз дейді. Қылым заманынан бері келе жатқан біздің қолданбалы қол өнеріміз, және қазақ халқы көшпенді мал шаруашылығында малдың, бес түлік малдың өніміменен өзінің баспанасын, киімін, асын, үй жиһазын, барлық дүниесін жаңағы компьютерсіз, қылымсыз, ешнеңесіз барлығын өздері өндіріп, ұл мен қызын жәнегі қалымдар, атақты адамдардың бәрі сол жаңағы малшы ауылынан, жәнегі кигіз үйден, сол ауылдан шыққан қалымдар менен зиялы қауымдар. Бұл не деген сөз дегенде, тәрбие отбасынан басталады. Жаңағы айттым, мал өнімін тек қойдың жүнін, тек қой деген алайық. Қойдың терісінің қаншама киім тікті, жүннен қаншама дүние жасады, үй жиһазын, жәнегі көрпе жастығын, жәнегі баспанасын, киім кешегін барлығы сол қойдың жүнінен өндіріп ала салды. Тек соның біреуі ғана, иә? Тек біреуі ғана, бір мысал ғана. Жаңағы үй жиһаз дейік, және аяққабы, шыны қабы, тұз қалтасы, және дүние мүлкін салатын дорбасын неше кім және теріден илеп, барлық дүниесін жаңағы өндірді. Қазіргі кезде енді жастарымызға, мен 46 жыл мектепте істедім. Өзімнің үш шәкіртім бар, өзімнің пәнім бойынша мұғалым боп қызмет атқарады. Біреуі Қатонқарағайда, біреуі жәнегі Алтайда,
Зиренда. Брюскеман Галасанда. Мин Джумс Диген Джамбл гимназия Севар. Сода, я не дарн давала руки. Бунда, ох, индиген бала. Белимала индиген бала. Уэнирдиди, диндиди, дестурлиди, баска ултун тилинди. Жаңағы барлық қылымды тең игереді. Енді мына жерде тағы бір сауал келіп отыр. Барлығымыз енді дұрыс, біз қазақпыз деп мақтанамыз, дәстүріміз мықты, терең, алыс. Енді алдында бір кісі айтпақшы, ешқандай ел ұлт өзінің дәстүрі нашар болған, біздің тарихымыз деп айтпайды ғой, бәріміз мақтанамыз. Бірақ мақтану үшін сол бір дүниені ары қарай жандандыру үшін, соны бір нығайту үшін дұрыс қажет менеджмент керек, маркетинг керек. Мысалы, біз кейде айтамыз осы әуежайда немесе үлкен-үлкен сауда орталықтарында біздің ұлттық әшекейлерімізді, нелерімізді көргенде қай жақтан десе, Қырғызстанда жасаған дейді. Сувенирлер мысалы. Қытайдан алып келеді дейді мысалы, Қытайда. Біздің Қазақстанда жасалмайды деп жатады. Оны ғой емес, ол киімдерді. Кейде үлкен-үлкен мерекелеріміз өтеді ғой. Үлкен-үлкен мерекелер өткен кезде, ұлттық қойылымдар болған кезде, оның режиссердің өзі қазақ емес, Украинадан келеді, басқа жақтан келіп жасап береді мысалы. Біз осы жағынан сөйлесейші, бұл қалай өнерлер дедік қой енді. Маған рұқсат па? Сіз енді осы саладаға тікелей қатысыңыз бар ғой. Жаңағы шәкірт жөнінде айтқым келеді. Осы 10 жыл болды осы кәсіппен айланысқаныма. Осы төл өнерімізді күн түн әйтеуір дөңгелетіп, қызығы бар, шыжығы бар, түсінетіні бар, түсінбейтіні бар, бәрін көрдім. Бірақ қазір Аллаға тәуба, осы қызығушылық танытып жатқан ең алдымен әйел қауымы. Соған ризашылығымды білдіремін. Себебі, мынау жаңа апамыз айтып кетті ғой, шаңырақтың басындағы әңгімені, тәрбиені, соның көшін жүргізетін әйел адам. Көштің басын шаңырақтың жаңағы әңгіменің көшін жетелейтін әйел адам. Соған мен қазір үлкен алғысымды айтамын. Бүкіл қазақ даласы бойынша мен алғаш кезде өзім жүрдім. Өзім ақысыз жаңағы мәшинемді арқалап, қыздарға сертификатымды арқалап, өз қалтамнан шығынды алып, әйтеуір осы ала дұрбан арқалаған қазақтың қыз келіншектері қара шаңыраққа қайтса екен, бала шағасының жанына қайтса екен, ұрпағына ие болса екен. Себебі біздің кезімізде біз аласапыран кезде түсіп қалдық қой. Сол кезде бала шағаны асырау керек болды. Ол кезде де қазақ әйелінің, қырық жанды қазақ әйелінің үлкен ерлігі болды. Ер азаматтарды біз қара базарға шығарған жоқпыз. Сол кезде бәрін жасадық. Енді Аллаға тәуба, заман тыныш. Бір ойланатын ана қазақта сөз бар ғой, тойған қазақ тегін іздейді деп. Сол тегімізді іздейтін төл тамырымызға, төл дүниемізге қайтатын уақыт келді. Ең алдымен әйел қауымға айтау керек, әйел аналарға айтау керек. Соны сөйтіп мен жаңағы бүкіл өңірлерді аралап, өзімнің есебімнен бәрін жасадым. Қаншама қыз келіншектер кәсібін ашты. Бір қызығатын жағдай, әнеугүні оңтүстікке бардым, Түркістанда, Таразда, жаңағы Шымкент қаласында. Сондағы ер азаматтар айтып отыр, жақсы болды осы кәсібіңіз дейді. Осыны үйреткеніңіз жақсы болды, қазір құлағымыз тыныш дейді. Енді ана карантин кезінде ер азаматтар жұмыссыз қалды ғой. Сол кезде әйел қауымы, аналар ымын шығармай, білдірмей ғана сол қара шаңырақтың басында осы қолөнерді айландырып, напақасын тауып, семьясын асырады. Ер азаматтар көмектесті. Не істейсіздер десем, біз дизайн бірге жасаймыз дейді. Сонан кейін анда апарып тастау керек, мында апарып тастау керек, соған мен көмектестім дейді. Семьяны ұйытқып отыр, семьяны ұйытқытып отыр. Қарап отырсын, қарайсыз ба? Жанұяның ұйытқысы. Демек, дәстүрді монетизация жасауға болады, одан табыс табу. Енді не істейміз? Мынау жаңағы неше түрлі ұлттық жаңағы басқа мемлекеттердің, ұлттардың неше түрлі ағымын, олар біздің нарыққа бекер келген жоқ қой, біздің елге, дархан қазақтың даласына. Бекер келген жоқ, сол аңғал қазаққа әйтеуір соның малын боп салау ғой, оның барлығы түпкі мақсаты. Табыс табу ғой. Мен тіпті кейде айтам, айналайындар, сол анау айдаладағы біреулер кіргізіп алып, неше түрлі бір энергетика, неше түрлі бір әмияндар, бір айдаладағы мен амулет дейді, соны сатып, құдайым ау, содан мал тауып отырған өзіміздің қыздарымыз бар. Мен таңғаламын, айналайын, соның бәрін тасташ. Біздің ұлтымыздың бойында тұрып тұрған неше түрлі дүние бар. Сен ең құрмаған жарайды, бұл құнарық қой енді, жарайды, оны монетизация жаса. Бірақ түбінде бәрібір ұлттық санаға сол жаңғырады ғой, өзінің төл дүниесі жаңғырады. Сонымен жаңағы нені, бұл монетизация дегеннен көр, мен біздің қыздарыммен бетіп үйретем. Сен мал табам деп ұмтылма деймін. Сен осы
жаңа салтты, дәстүрді, ғұрыпты жаңғыртатын бір алтын көпірмін деп, өзіңді сондай мәртебеге көтердейім. А қалған дүние ол ел, біз алақанымыз ашық қалықпыз ғой, біз алғысымызды айта білеміз, еңбекті бағалай білетін қалықпыз. Сонда жаңа мен бір ауызы кешірім өтінем, одан кейін соны қазір біз жаңа бауырым айтып кетті, бұл қазір менеджмент керек деп. Біздің осы ұжымның басында бүкіл әлеуметтік желі негеріп отырған Нью-Йорктан келген қазақтың балалары. Солар YouTube арнасын ашты. Болмай күні-түні біз қырылысып отырып, оны орысша сөйлеу керек, орыс потому что ана YouTube арнасының контенті солай деп, біз орысша аштық. Осы жақында Тәуба қазір қазақ тілінде ашылды. Сол ақысыз үйретіп жатырмыз. Сізге айтатын бір жайт, мына көрермендерге де құлағын алтын сырға, жаңағы 100%-дың 48%-ын бүкіл әлем бізден үйреніп жатыр екен. Біздің қазақтың кәдімгі төл дүниесін бүкіл әлем үйреніп, сол жерде сілекейлер ағып, не деген керемет, не деген тамаша деп. Мен айтам, бұл біздің ұлтымыздың жаңағы мұраты, ұлтымыздың аманаты. Оны мен ойлап тапқан жоқпын. Оны апамыз ойлап тапқан жоқ. Ол расында да аманат боп жеткен өзіміздің керемет дүниеміз. Жақсы. Енді мына жерде WhatsApp-тағы бір біздің көрермендер де араласып отыр екен, соларды оқып өтсем. Бұрынғы апа-әжелеріміз қыз жасауын өздері жасап, көрпе төсектерін тігетін дейді. Қазір бәрі сатылады. Көрпе тіккен дәстүрді дәріптеген апа көрмейміз дейді. Бұлай жалғаса берсе дәстүрді тарихтан ғана оқитын шығармыз дейді. Бұл бір мәселе. Енді оның шындығы да бар, өйткені бәрін сатып алуға болады қазір. Екіншісі, өлім жітім 40 жылдық асында ысырапшылдықтың алдын алу үшін дастарханға қойылатын дән тұздың тізімі бекітілген мешіттерді білемін дейді. Дәстүрді сақтай отырып, ысырапсыз өткізуді басқа мешіттерде қолға алса екен дейді. Осы пікірге қалай қарайсыздар? Бұл жаңағы айттық қой, бұның барлығы ауылдан шықты. Сосын аудан орталықтарына келді. Қазір көп облыстарда сондай тізім бар. Осы тізім бойынша ғана ас бересіз. Енді сол мәселе, иншалла, Құдай қаласа, мына Астана қаласына да сол бір енгізіледі. Бірақ әлі мына орталық Астанамызға, Нұр-Сұлтан қаласына әлі ол келе қойған жоқ. Бірақ мына іргедегі көп облыстардың бәрінде осы салт-дәстүр орнығып қалды қазір. Анау тігу бойынша бағанағы. Өйткені біз қалада көреміз ғой, Нұр-Сұлтан қаласында. Анау өз Нұр-Сұлтан қаласында, Ақмола облысында да бір жаңа-жаңа тойға еніп кеткен, біз біле бермейтін дәстүрлер бар. Соның өзінде де барлығы мысалы сатып алынған, сатып алынады, баяғыдағыдай тігіп, арнайы дайындау деген үрдіс жоқ та негізі. Аз. Бұл қалай, бұл жасандылық емес па? Шыны керек, жарайды, дәстүр ғой деген сияқты. Жасандылық қой, енді қазір мысалы ана түйенің жүні, қойдың бияз жүндері далада өртеп жатырмыз деп осын алда телеріне де айтып жатыр. Соны әкелсе, соны міне жерде бір аңғайлап, біз мектепте де көрпе тіктік. Мұғалымдардың өзі бізге сұраныс жасап, оқушыларға үйретіп тіктік. Бірақ та енді бір бизнесмен, бізде қазір мүмкіндік жоқ. Мысалы, менде ашуға жағдай жоқ, денсаулық жоқ. Сондай ашыла қалса, содарды үйретуге, жүнді жууға, түтуге, көрпені тігуге, өндіруге болады ғой. Біз шетелден басқа елдің, мысалы, Қытайдың қандай көрпесін алып пайдаланып отырмыз. Осы өзіміздің мал шаруашылығын өнімін іске асыра алмай отырмыз. Осы іске асса жөн болар. Мысалы, Түркия дейміз, қарапайым мынау Өзбекстан, Әзербайжанға барсаң да, Бакуде де арнайы аудандар бар ғой, сондай айналысатын, дайындайтын. Бізде жоқ ондай. Енді Назгүл ханым, сізді әңгімеге тартайықшы. Жаңа Түркия дедік, Өзбекстан дедік. Жалпы мына түркілік сана сезім, сіз енді түркітанушысыз ғой, түркологсыз. Сіз айтып кетіңізші бізге осы түркологияның орны, түркілік сана осы дәстүрді сақтаудағы. Себебі біздің тегіміз түркі, дініміз ислам деп айтамыз. Сіз не дейсіз? Иә, дұрыс айтасыз. Бір атадан тараған бәріміз түркі халықтарының ұрпақтарымыз. Бұл дәстүрлердің бәрі, былай қарасаңыздар, бәрімізге ортақ. Қазір көбісі мысалы кеңес дәуірінде ұмытылып кетті дегенімізбен, мысалы мен өзім диссертацияма байланысты мына дәстүрді зерттедім. Жаңағы ат тергеу бар ғой, ат тергеу кәдімгі қазақтың. Сонда ол біздің қазақтан бөлек анау Алтай халықта буряттарда бар екен, татарларда бар екен, өзбектерде бар. Мысалы біздің ана аңыз бар ғой, ана келіннің атасының аты Қайрақбай, жаңағы Өзенбай, Қасқырбай, Қошқарбай деген сияқты. Тура сол аңыз бурят халқында бар екен.
сәл оқиғаның кейіпкерлері сәл өзгереді. Бірақ тура солай жаңағы маңыраманың басында, сылдыраманың басында маңыраманы ұлыма жеп жатыр деген. Сол келін жаңағы қайнаталарының, қайнағаларының атын айтпас үшін тура солай жеткізеді. Мысалы, ол дәстүр бар, содан кейін барып қазақтың ана біздің күйеуінің атын атамау. Дегенде бұреттарда да бар дейсіз. Иә, сол бұреттарда да, өзбектерде де, енді түркілерде де. Жақсы, енді бізге мен ана Қызыл империяның мен жаңағы ат тергеуге байланысты есіме түсіп кетті. Осы Қызыл империяның мынау келіндерді күйеуінің атына көшіріп, енді атасының аты ғой. Соны қазіргі жағдайда атасы отырма, қайнағасы отырма, солардың өзінше. Кім отырған білмей қалдық. Фамилиясын айтады да отыра береді. Ол кеңес дәуірінің сіңірген ол кәдімгі ана матрицаны бұзу ғой ана. Әрине, ол арнайы жасалып жатқан дүние. Ол арнайы жасалып жатқан сол ұлау. Сананы ұлау. Жақсы, енді былай жасашы, кезекті қазір Скайпқа берейік. Өйткені Скайпта блогер Мөлдір Ошақбаева бізбен байланысқа шығып отыр. Мөлдір, қайырлы Мөлдір, мінекей, біздің естуімізше, Мөлдір, сіз әлеуметтік желіде белсендісіз, соның ішінде TikTok түсіресіз, солай ғой? Солай, қайырлы күн. Сіз TikTok-ты жалғыз өзіңіз түсірмейміз, енді біз TikTok-қа жалпы қарсы аудитория бар, кейде бір адамның ойына келіп шықпайтын, логикасы жоқ дүниелер бар дейді, бірақ сіздің TikTok-та сіз өзіңізді қайнатаңызбен бірге билеп TikTok түсіреді екен, сол рас па? Рас. Бұл қалай түсінер? Бұл енді қаншалықты халық қабылдап жатыр? Хейтерлер көп пе, әлде сізді қолдап жатқандар көп бұл жерде? Фолловерлер көп па? Екі жақтан бірдей. Қолдап жатқандар, қолдамай даттап жатқандар да бар. Сіз неге келдіңіз бұл идеяға? Не себепті? Бұл енді хайп үшін бе, әлде просмотр, яғни қаралым жинау үшін істейсіз бе, әлде шын мәнінде қайнатаңызбен солай енді бұл TikTok түсіру, билеу деген бір ыңғайсыз сияқты менің ойымша. Шынымды айтсам, жалпы өзім бір жобаға қатысқан болатын, осы блогерлікті дамыту үшін, Дара блогер жобасына. Сол жобада барлығы өзінің ерекшеліктерімен көзге түсе бастады. Оқта 250-300-дей адам, мен де көзге түскім келді, қалай не істесем, қалай жарқ ете қалсам болады деген ой келді сол 250-тің арасынан. Ойлана келе, Қазақстанда қайнатасымен билеген ешкім жоқ қой. Сол мен болай істедіңіз ғой енді. Түрің салайын дедіңіз ғой. Атаңыз қалай қабылдады бұны? Атаңыз не деді сізге? Басында атама айтуға ыңғайсызданып жүрдім. Жолдасыма көндіріп берші деп, ол көнбейді, керек емес деді. Бірақ өзім кешке қарай жаймен, папа, бір видео түсірсек бола ма деп, түсірейік, несі бар деді, өзі позитивті кісі болсын, бірден келісе кетті. Содан соң түсіп бастап кеттік, елдер қаралым көбейіп, елдерге қызық бола бастады, маған да ол ұнады, дальше түсіріп кете бердік. Енді ары қарай жоспарың сол бағыт ұстанып, сол жүйеден айнымау ғой, яғни қайнатамен бірге тағы бір екі кейіпкер ретінде сол TikTok-ты жаулай бересіз ары қарай, сонда билеп. Жоқ, соңғы кезде елдердің комментариясын оқып, өзім атамның бетіне қарауға ұялдым ба, соңғы кезде бата алмай қалдым атама айтуға билейік деп. Енді билейтін басқа адам іздеген жоқсыз ба, апаңызға айтпадыңыз ба, қайын апаңызға? Қайнанесімен Қазақстанда барлығы билеп жүр ғой. Жақсы. Мөлдір, енді сіздің шынайылығыңызға сондай бір ақ көңілдігіңізге ризамыз. Енді мынандай сауал, цифрлық технологиялар мен ұлттық дәстүр қалай үйлесім табу керек деп ойлайсыз? Енді мысалы дәстүрде қайнатасымен билеу деген бізде ондай бұрын болмаған. Бірақ енді үйлесім жатса, бір қазіргі заманға сай болып жатса да мүмкін оны дұрыс деп санайтын адамдар бар шығар. Енді адамдар көңілді болса, енді мүмкін ол ешқандай бір әбестікке жатпауы да мүмкін. Дұрыс қой, енді оны бірден кесіп пішіп айту қиын. Дегенмен сіз қалай ойлайсыз? Негізінде елдер ойлайды, біз TikTok билеп жүргенге қайнатасымен бір құрдас сияқты деп. Шынына келгенде біздің үйде де қайнатамыздың атын атамаймыз, оның бетіне тіке қарамаймыз. Азында тұрып сәлем салып, шайын, орқалтақ бәрі бар. Бірақ осы жағдайға ғана батпай, ыңғайсызданып айтып көрдім, билейміз деді. Артында тұрып билеген соң маған ұялмадым. Жайында тұрсам, алдында тұрсам ұялар едім. Артында тұрған соң, как будто мен көрмей тұрған сияқты болып, билей бердім.
Ал енді ол дұрыс па, бұрыс па болғанда қазір 21-ші ғасыр бұрынғыдай киіз үйде көбіп пісіп, мал бағып отырған жоқ, біз жаңа ғасыр барлығы өзгеріп жатыр. Бір салт-дәстүрден аттап кетіп жатқан жоқ біз, жалаңаштанып пісіп жатқан жоқ біз, барлық салт-дәстүр бізде семьямызда да ел қатарлы ұстанады. Енді басқа тың бір біздің дәстүрімізге, мәдениетімізді насихаттауға арналған тиктоктар жоқ па? Сізде жоспар сол жағынан ойланбады? Мүмкін сол жағын көресіз алдағы уақытта. Атаңызбен биледіңіз, ол да бір жаңа бір, қалай айтсам енді, тренд демей қойық, бірақ бір бастама болуы мүмкін. Енді басқа қандай жоспар? Енді біз олай баға беруден аулақпыз, бірақ... Басқа жағынан келуге. Мен арзапа сөйдеп айтты деңіз, сұрақы бастан. Сізге сөз кезегін береміз. Айтыңызшы, қандай мәдениетке байланысты рухани жағынан бір тиктоктар түсіру жоқ па ойда? Мен өзім жалпы «Бала нәсібі» деген кино түсіріп бастадым. Өзімше Таша. Со бір-екі сериясы парақшамда бар, түсіріп бастадым. Яғни балаларды тастап кетуге, алдырып тастауға болмайды деген сияқты елдерге маңызы бар. Ол жағы дұрыс екен енді. Соны түсіріп бастадым. Ары қарай сол сияқты видеолар түсірсем ба деген онда бар. Рахмет, Мөлдір, сізге TikTok-ыңызда оқырмандар саны көбейе берсін, бірақ енді кішкене мәдениетке, біздің дәстүрімізге сай болсын, немесе әлемдік трендке сай болсын, бірақ енді жоғарыда өзіңіз айтпақшы, бір рет хайп жасадыңыз, сол енді сізге несін беремесін. Жарқ етіп шықтыңыз ғой ең басы. Мөлдір, отбасылық өмірде бақытты болыңыз ең басы. Біз сізге тек қана жақсылық тілейміз. Енді тек қана табыс тілейміз, отбасыңызда баланың күлкісі кетпесін, жақсылық болсын. Мысалы, TikTok демекші, қазір Ырза ханым, сіз жалғастырасыздар. TikTok демекші, бұл TikTok-тағы трендті қалыптастыратын екі қытай жігіті болды. Келе жатады да, бірден шапалақ ұрады да, киімдер ауысып кете салады. Бүкіл әлем қарады, бүкіл бәрі көрді, біздің қазақтарды қайталып кетсе қытайларға еліктеп. Бірақ оларды негізгі месседжінде қарап отырсаңыздар, ең көп қаралым жинаған сол TikTok-тардың екшеуінде жай ғана заманауи үлгіде киімде келе жатады да, шапалақ ұрған кезде өзінің бұрынғы Қытайдың киім стиліне оранады, Қытайдың жазбаларын, Қытайдың дәстүрін, Қытайдың мықтылығын көрсететін видеолар шығады. Олардың негізгі идеясы басқа, мысалы. Біздікілер басқаша түсініп жүр ғой негізі. Бірақ біздікілерді алып кетуге тырысты. Қазіргі заманауи киімде келе жатады, бір шапан киіп кетеді, қолына бүркіт тазымен кетеді деген сияқты. Сіз не дейсіз енді? Цифрлық технологиялар және ұлттық дәстүр. Бірінші кезекте енді Мөлдірге не дейсіз? Интернет. Мөлдірге жаңа көп нәрсе айтқыңыз келді енді. Біз арашалап қалдық Мөлдірді. Арашалап қалдыңыз. Мөлдір, байқайсыз ба, сөйлеген сөзі мен жасап жатқан дүниесі екі жақта жатыр. Сөйлеген сөзі қандай әп-әдемі. Жоқ, жанұямызда солаймыз, жанұямызда осындаймыз деп. Сонан кейін арғы іші таза қыз көрініп тұр. Тіші таза, жүрегі таза қыз. Сондықтан да осындай ең алдымен кез келген елді жаулау үшін, билеу үшін әйелін жаулайды. Әйелдің санасын жаулайды. Сондықтан өкінішті айналайын Мөлдір. Мынау жаңағы қыз баланың келінің осылай жан дүниесін жаулаған сұрқия саясат. Ол түбінде ұрпақты жаулайды, түбінде егемендіктен айырады, елдіктен, жердіктен айырады. Сонан кейін біз құл боп қаламыз. Аналар, осыны түсініңіздерші, аналар. Түбінде бір уыс қазақ құл боп жақындасудың жаңағы жұтынында кетеді. Мен бір сауал қойсам бола ма осы орын? Естеріңізде ме, бізде осы бір жылдан астыма екі жылдай болған шығар енді. Ұят мен деген сөз масқара. Мен сол ұят мен дегенді, мысалы енді сіздің пікіріңізді көріп отырған кейбір біздің қоғамның өкілдері мына кісі ұят мен екен деп айтуы мүмкін. Айтсын ұят мен. Не дейсіз жалпы осы ұят деген нәрсе? Ұят мен деген нәрсе. Қазақ бар ғой, қазіргі қоғамда қазақ екіге бөлінеді. Жаңағы сөзді тыңдайтын қазақ, сөзді тыңдамайтын қазақ. Кезген ауылға келгенде осы ауылдың адамы бар ма деп іздейді. Адамы деген сол ауылдағы бір болып жатқан мәселелерін шешу үшін сол ауылдың басында отырған адамын іздейді. Ақсақал іздейді ғой. Сонда жаңағы не үшін іздейді? Ақсақал өзінің тәжірибесімен, өзінің бүкіл ұстанымымен сол жаңа оңын сол нажыратып бере алады. Сондықтан тыңдайтын қазақ бар, тыңдамайтын қазақ бар. Ал қазіргі мынау ұятмен деп соны бір дифференциация жасаған қазақ. Оны бір кемсіту. Кемсіту, иә. Мырқым байғылу кемсіту. Ескі заманда қалып кеткен деген сияқты. Иә, иә. Қазақ тәрбиелейді деген сөз бар ғой, жаңа неде. Ұят болады, обал болады. Обал болады және жаман болады деген сияқты. Жаман болады деп. Осы нәрсемен қазақ осы уақытқа шейін тәрбиеленіп келді, жаман болған жоқ. Енді қазіргі кезде мына шариғатта айтады. Ұят ол иманның жартысы. Ұят пен иман екеуі егіз сияқты. Кімнің ұяты жоқ,
оның иманы да жоқ. Сондықтан имансыздардың кейбір жасап жатқан ұятмен деп немесе ұятменге ұят болады деген нәрсе қарсы шығып жатқан нәрсе, ол дұрыс емес. Дұрыс, мысалы, кейде бір жасқаншақтығымыз бар. Жасқаншақтығымызды ұялу деп айтамыз. Мысалы, кейбір ауылдан, мысалы, кейде өзімізде де сол болды. Өзіміздің бір шаруамызды айтуға жасқанатынбыз. Айтып осы өзіміздің тірлігімізді айтып баруға, жаңа университет оқып жүрген кезде деканға баруға қорқатынбыз, жасқанатынбыз. Ұрсат нет. Неге бармайсың? Ұялам. Несіне ұяласың? Бұл дұрыс. Бұл жасқаншақтық дұрыс емес. Бұл нәрсені тоқтату керек. А бірақ адам жаңа жалаңаш киіну бар. Жамандықтан. Жамандықтардан ұят. Мысалы, біреудің жаман, ең дұрыс, ана Абайдың айтатын сөз бар ғой. Біреудің дұрыс емес істеп жатқан ісін көріп, соған ұялу нағыз ұят дейді. Сол сияқты, бұл ұят деген біздің қазақты алға сүйреп келген нәрсе. Бұл өте дұрыс емес. Бағдарламамыз аяқталуын енді бір санаулы минуттар қалды. Цифровизация бәлінші бір әсе етейінші. Бәріне бір минут сөйлетті шайық, ә? Қорқып басақ бұл күшке қараймын, цифрлық дәуір деген кішкене уақыт деп жатыр. Ағымдардың бәрін айтып жатсыз ғой. Мен мысалы кәдімгі жасым 60-қа келген апаларыңызбын. Мен мысалы YouTube арнасында осы біздің салтымызды, дәстүрімізді, ғұрпымызды, болмысымызды, қырғызжанды қазақ әйелінің бүкіл тұла бойы тұнып тұрған осы әлемге үлгі болатын дүниесін күн-түн айтып жатырмын. 3 миллионнан астам просмотр. Енді есе цифровизация десеңіз. Сондықтан жаңа ғана әсіресе мынау жастарға айтатыным, айналайындар, цифровизация, ну, артқа қайтатын жол жоқ. Цифровизация күнде-күнде ұлғайып жатыр. Сондықтан да болашақ жастардың қолында. Осы жастар сол цифровизацияға біздің бүкіл тұрып тұрған ұлттық дүниеміздің барлығын әр түрлі инструменттерді, заманауи инструменттерді қолдап, соны дәріптесе екен деймін. Ол сонда цифровизация мен жаңағы салты, дәстүрі, діні, ділі бәрі бірге үйлесіп кетеді. Жақсы. Соны жасаса екен деймін. Дұрыс. Түйіндесек. Дұрыс. Қолдаймын. Жаңағы сіздер айтып отырсыздар, шет ел деп жатырсыздар, жаңа мен айттым ғой, мысалы мына киімді жаңа айтып жатырсыздар, тек қана наурызда киеміз деп, олай емес. Мен мысалы бұны күнделікті өмірде де киюге ұсынамын. Өзім де мысалы Түркияда былтыр докторантура бойынша стажировкада жүрдім 3 ай. Сол кезде мен киіп жүрдім. Сонда түріктер таң қалды, қызықты. Сіздер қалай өздеріңіздің ұлттық киімдеріңізді заманауи қылып жасағансыздар? Өкінішке қарай бізде жоқ деді. Біз бұлай жасаған жоқпыз деді. Бәрі қызығатын. Сон қандай әдемі жастар, студенттердің өзі. Қандай әдемі сіздің киіміңіз деп маған келіп сондай комплимент айтатын. Сосын жаңа сіздер фильмдер деп айттыңыздар, иә, ұлттық киімдер. Жаңағы өкінішке қарай жаңа біздің көшпенділер болсын, біздің ұлттық киімдерді, ұлттық дәстүрімізді, мына бұйымдарымыз, зергерлік әшекейлерімізді көрсете алмады олар. Ал жаңағы бәріміз түріктің Сұлтан Сүлейманын көрдік, кәрістің сериалдарын көрдік, олар да қалай ұлттық киімдерін көрсетті, ұлттық дәстүрлерін дәріптеді. Содан бәріміз жаңа Түркияның Хүрем Сұлтанның несін тағып кеттік, сырға сақиналарын тағып кеттік. Демек, иә, материалдық сондай бір көрініс болу керек, иә. Иә, оны, иә, сол осы телевидение сіздердің де құлақтарыңызда. Бүгінгі хабар соның бір басы. Жаужүректің бала деген фильмдердің бәрінде қазақтың бір жарқыраған кезеңдері емес, өмірі бір бір сұп-сұр киімдер кездері болғаннан кейін фильмдерді қатты сынап кетпейік, иә. Жақсы көрсетеді ғой. Енді қазіргі жастарымыз ата-бабамыздан келе жатқан өнерімізді, салт-дәстүрімізді заманымызға сай, қоғамымызға сай пайдаға асырып, икемдеп қолданып, жаңғыртып, жаңағы жаңа мәдениет, жаңа дәстүрге жеткізсе екен деп, осыны үйренсе екен, дамытсе екен, өркендетсе екен деген тілегім бар. Қазақ халқының қолөнер арқылы қызын тәрбиелеген ғой. Аяғын көріп асыныш. Шешесін көріп қызын алды. Дұрыс айтасыз, иә. Қазіргі аналарымыз қызын осы салт дәстүрге тәрбиелесе екен деген өтінішім бар. Осы сөзбен бүгінгі хабарымызды қорытыласақ, сіздер қарсы болмасаңыздар, иә, үлкеннің пікіріне, үлкеннің пайымына тоқталайық, себебі уақытымыз өте шектеулі. Иә, Нұрсұлтан. Иә, сондықтан құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Күнделікті аптасына 5 рет сағат 15:00-де бүгіннің эфирінде студиясында жолыққанша. Қош сау болыңыздар. Отбасыларыңыз аман болсын. Келесі кездескенше.